Самұрық құстың сыйы, ертеде, көк аспанды көлеңкелеген алып құс өмір сүріпті. Бұл самұрық құс екен. Оның қанаты самал жел сияқты жұмсақ, ал дауысы сырлы саз сияқты әдемі болыпты. Бір күні ормандағы ауылға қиын кезең туыпты, жауын-шашын тоқтап, егін шықпай қалыпты. Ауыл адамдары самұрық құстан көмек сұрамақ болып, ең батыл баланы жолға аттандырыпты. Бала 3 күн, 3 түн жүріп, ең биік тауға шығып, самұрық құсты шақырыпты. Құс ұшып келіп, баланың батылдығына тәнті болыпты. Балам, сенің жүрегің мейірімге толы екен, депті самұрық құс. Мен саған алтын тамшы сыйлаймын. Ол тамшыны жерге тамызсаң, бәрі қайта гүлдейді. Бала алтын тамшыны ауылына алып келіпті. Ол бір тамшыны жерге тамызғанда, айнала көгеріп, гүлдер жайқалып шығыпты. Ауыл адамдары қуанып, самұрық құсқа алғыс айтыпты. Содан бері ауылда жыл сайын егін мол шығып, халық бақытты өмір сүріпті. Батылдық пен мейірім әрқашан ғажайыптарға жол ашады.